Жерорта теңізінде мигранттар мінген қайық суға батты. Апат кезінде тірі қалған 4 адам Лампедуза аралына жеткізілген. Олардың үшеуі бала. Су көлігінде барлығы 45 адам болған. Рейтердің хабарлауынша 41 мигрант қаза тапса керек. Олар әлі табылған жоқ. Ұзындығы 7 метр қайық жолға Тунистен шыққан. Куәгерлердің сөзінше, қайық қалып толқынның кесірінен апатқа ұшыраған.